Қанша енді мынау қанша болады? 60 тұрады. 60 тұрады. 5 тұрады. Екі жаста қой керек маған, екі жаста. Керек емес, ұрғаш қой керек. Міне-міне, епа, ұрғаш, апа, ұрғашының ішінде қозы болуы мүмкін де? Қасиетті Құрбан айт мерекесі қарсаңда мал базарын аралап жүргендер қатары бүгін тым көп. Саудагерлер жексенбі мен дүйсенбіде бұдан да көп қой сатамыз деп дәмеленіп отыр. Сатып алушылар қой таңдауда аса талғампаз. Біріне малдың жасы маңызды болса, екіншісі қазақы құйрықты қойдан бас тартып, бүкіл сүбесін қабырғасына жинайтын цигай қойларын іздеп әуре. Базардағылар биылғы Құрбан айт берекелі күз айына тұспа-тұс келіп, малдың бәрі семіз деп разы. Әйтсе де қойдың бағасы жылдағыдан қымбат емес. 14 мыңнан 60 мыңға дейін таңдап алуға болады. Керек десеңіз, қойды қырқып, қажет болса тұтынушыларға жүнін салып береді. Мал базардағылар саудагерлердің айтуынша, биыл түйеге сұраныс мүлде жоқ. Әдеттегідей қой өтімді. Қойлар жақын маңдағы елді мекендер мен Ойыл ауданынан көп жеткізілген. Құрман беруге Алла тағала амандыққа осы Ақтөбеміз, қазағымыз, еліміз тыныш болсын, жеріміз аман болсын, байлық берсін. Сол енді бөтен не керек, тыныштық болсын. Қой алайын деп келдім. Иә, алдым Құрманға қойды 13-ке, 14-ке. Енді амандық болса 15-іне Құрман айтып шаламыз. Жас 80-нің бесеуінде, иә, Корея мен екеміз. Құрман семьямның аманшылығына, бәрі солай деп ойлаймын, семьяның аманшылығына деп жылына бір рет құрбан шаламыз ғой енді. Мұсылманның парызы ғой. Мына сыртын қырқып береді, оған келісесіз ба? Үй иесі өзі қырқу керек емес па? Шалған кезде жоқ. Ол жағын білмедім мен, қырықпай енді. Негізі қырқылып тұрған қойларға бар енді күземнен. Құрбандыққа шалынатын малдың 12 мүшесі сау болуы шарт. Сондықтан ауру соқыр, ақсақ көтерем, шына құлағы не құйрығының 1/3 кесілген мал жарамайды. Құрбан толықтай қабыл болуы үшін малдың жеуге жарамды болған ағзасы күл қоқысқа тасталмауы керек. Терісі садақа ретінде берілуі тиіс. Малдың піскен уақыты ешкім қай болса да ешкім асып атқан жоқ. Мына қойдың қырқып атқан себептері, мына келгенде қазір көп адам мал ұстамаған, мынаны байқамайды. Мысалы сыртында сырты лас болғанмен бұлардың іштерін бәрі семіз. Қырқып мынаған түрлерін келтіріп жатыр халыққа. Соны енді қырқылған мал көзге белгілі ғой, семіз екен. Қазір Құдайға шүкір күз уақыты, арық мал жоқ, әйтеуір ауру болмаса қалған малдың бәрі семіз болады ғой. Құрбан етін 3-ке бөліп, бір бөлігін мұқтаж жандарға, екінші бөлігін туған туыстарға, көршілерге, қалған бөлігін үйде қалдыруға болады. Болмаса алыс жақындарға таратуға рұқсат етіледі. Шалынған малдың бас сирағы мен ішек қарнын ысырап етпей мұқтаж жандарға берген абзал. Құрбандыққа қой малынан басқа төрт түлік малдың ішінде сиыр мен түйе малдары сойылады. Ірі қараның ішінде түйе мен сиырда жағдайлар жетпеген адамдар болса, 3-4 адамнан бірігіп құрбандық шалуға рұқсат етілген. Мал базарындағылар биыл сиыр малының бағасын 120 мыңнан жоғары бағалап тұр. Айта кетелік, құрбандық шалу алдағы сейсенбі күні айт намазы оқылғаннан кейін басталып, ташриқ күндерінің 3-ші күні күн батқанға дейін жалғасады. Ең бастысы құрбан шалуға жақсы ниетпен таза киініп бару абзал. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.